Әдемі тұрсыз. Былай жасайық, парковка елочкой дейді. Былай былай қарап тұрсаңыздар, болмайтын парковка болса да, оқушылар үшін бұл өте маңызды. Сол себептен қазір осыны видеоға түсіруді жөн көрдік. Біздің автокөліктің оң құлағымен жақындаймыз. Мына Passat Polo ды саламыз. Passat Polo автокөлігінің бірінші фарасы, алдыңғы, міне, мына Polo деген жазу фарасы, бір сызықтың бойына қоямыз. Жақындаймыз екеуін, тоқтаймыз. Міне, бір сызықтың бойына қойдық екеуін. Енді тормозды жіберіп барып, қозғалыста рульді бұрамыз. Қозғалыста, міне, плавно, и осы жерге кіреміз осылайынан. Бұл елочка дейді. Жүреміз алға қарай. Аха, стоп, передняя парковка елочкой дейді. Аха, П-ға қоямыз, болды. Енді П-ға қоятын кезде әрдайым тормозды до конца басып барып қоясыз. Шығатын кезде R-ға саламыз қайтадан. Аха, сосын мына біздің сол құлақ мына машинаның біткен жерін өтеді ғой, Кобальтты. Сол кезде барып рульді артқа бұрып шыға береміз. Кеттік. Оңға бұрып. Оңға бұрып, иә. Қайда шығамын, сонда бұрамын сол.